Ал елордада салауатты ұлт, салауатты ұрпақ республикалық акциясы өтіп жатыр. Жиынға елімізге белгілі спортшылар қатысып, бұқаралық спорт түрлерін насихаттауды. Өңірлерде шарадан тыс қалмай дене шынықтыру жаттығуларын онлайн режимде көпшілікпен бірігіп орындайды. Ал тэквондо, карате, көркем гимнастика ұжымдары концерттік бағдарлама қойып, мереке көрігін қыздырды. Жақын арада ғана елбасымыз дене шынықтыру және спорт туралы жаңадан заңға қол қойды. Әрине, бұл заң бірінші бүкіл халықты спортпен айналысуға ынталандыратын негізгі шара. Сонымен қатар мен айтар едім, қазір Қазақстан көптеген осы салада жетістіктері бар. Ол біздің алдымызда келе жатқан қысқы универсиада дүниежүзілік 2017 жылы Астана Алматы қаласында өтетінде. Сонымен қатар біз қазір көптеген шараларды істеп жатырмыз. Өздеріңіз білесіздер, 2022 жылы қысқы дүниежүзілік олимпиаданы Алматы қаласында өткізуге де Қазақстанның қазір бүкіл мүмкіншілігі бар.